Assalamu alaikum ardakta ağayın. Jetsu arnasında akelerden ängimesi xabara. Studiya konağımen tanıs bolıñızdar. Bugün bizde konaqta Kazakstan Müslümanlar Dini Baskarmasının Özkömen öñiri boyunca bas imamı Ermek Mukatay. Studiyamızga hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ereke, bizden xabar ұрпақ тәрбиесіне, әкелердің қазіргі абырой беделіне, соны қайтсек көтереміз деген мақсатты ту еткен хабар. Сондықтан алдымен сіздің пайымыңызша әкелердің негізгі міндетіне тоқталып өтейік. Енді өстіп құрмет қылып осы студияға шақырып, ой-пікір бөлісуге шақырғандарыңыз үшін рахмет, Алла разы болсын. Енді біраз күрделі жауап қой, сұрақ қой негізінде. Бірақ осының күрделілігін, бұл мәселенің маңыздылығын егер әрбір ата-ана, әрбір әке түсіне білетін болса, әлбетте ол үлкен құптарлық, сауапты ізгі іс болар еді. Енді әкенің жауапкершілігі, мәселе, енді біз мұсылман болғаннан кейін пайғамбарымыздан, ата-бабамыздан өсиет аламыз ғой. Сол пайғамбарымыз айтады, әрбір ата-ананың дейді, балаға жақсы тәрбиеден артық іштеңе бере алмайды дейді. Бабаларымыз айтады, әкенің малы балаға мал болмайды дейді мысалы. Әкенің жаңағы балаға беретін тәрбиесі өте маңызды. Сондықтан әлбетте бұл жерде егер шын мәнінде балаға тәрбие берем, баланың алдында қандай да бір мән мағыналы боламын, құнды құнарлы боламын дейтін болса, онда ол әкенің өзі сол тәрбиенің иесі бола білу керек та. Сол ұлағаттылықта, сол үлгілі бола білудің қамында өз ойлау керек. Тек қана балаға таңнан кешке дейін өйтіп, бүйтіп, сөйтіп деп айту оңай, бірақ сол нәрсені өзің істей білуің керек. Соны істеген кезде сол нәрсе өзің бойында бар болатын болса, ол бала әкеге қарап бой түзейді ғой, әкеге қарап өседі, үйренеді. Сонда жаңа әкенің ең басты рөлі бұл жерде балаға міндеті, бұл балаға тәрбие, сол тәрбиенің ішінде ең үлкен маңыздылардың ісінің бірі бұл үлгі бола білу, дұрыс үлгі бола білу, дұрыс жағынан үлгі бола білу. Сонда жауапкершілікті сезіне білу. Сол кезде ол жерде жаңағы пайғамбарымыз жаңа айтады ғой, барлығын бақташысыңдар дейді. Жаңағы мал баққан адам малдан сұралатын болса, әке дейді, отбасынан сұралады дейді. Жаңағы жерде біздің қазіргі азаматтарға, жігіттерге, жалпы әкелерге осы жауапкершілік керек. Қандай болмасын? Әкенің негізгі міндеті ол тәрбие болды. Тәрбие. Қазіргі әкелер сол міндетін қаншалықты орындай алып жүр? Енді кесіп айту қиын ғой. Алма ғайып заманда өмір сүріп жатырмыз әсілі. Бір өтпелі кезеңден өмір сүріп жатырмыз. Біз қазір жаһандану процесі жүріп жатыр. Көп бір қоғамның бір бөлігі жаңағы Европаға қарап немесе Ресейге қарап өздерін солар сияқты, соларға ұқсатуға тырысып жатса, енді біреулері жаңағы арабтарға қарап деген сияқты мұсылманшылық осылай болу керек, мұсылманшылық тәрбие болу керек деп біреулері сөйтіп жатса, енді өзіміздің жаңағы ішіндегі ең балғаймағы негізі, оның ішіндегі тұғыры өзіміздің қарагөз бауырларымыз, жаңағы өзіміздің жаңағындай ұлттық тәрбие, өзіміздің тарихымызға мән беруге тырысып, сол жерден әсерленіп алуға тырысады. Ал енді бір қатары бар, ол ештеңені керек қылмайды. Жаңағындай сенің дәстүрің, салтың, тарихың оған маңызды емес, оған жаңағы әлемді шарлап сол жерде өзін көрсету немесе сол жерден үлгі алу деген сияқты. Қазір дәл қазір сол өтпелі кезең жүріп жатқан сияқты менің жеке өз ойым. Дәп кесіп айту қиын, бірақ проблемалар бар. Жаңағы проблема, қиыншылықтар бар, өзінің келеңсіздік жағдайлары бар. Жаңағыдай үйленеді, үйленгеннен кейін белгілі бір уақыттан кейін жаңағыдай ажырасып кетіп жатады, тастап кетіп жатады, жаңағыдай баланы туғызады, қарамайды. Жаңағыдай нәпсі құмарлықпенен, тән ләззатының, тәннің құмарлығыменен жаңағыдай қызығып некесін өтірік болса да, бір жерден болса да жаңағы қидырып алып некелестік әншейін деп, одан кейін 5-6 айдан кейін қызығып өткеннен кейін тастап кетіп жатқан азамат жігіттер бар. Бұл енді ішкі жауапкершіліктің жоқтығы ғой. Жоқ, бұл жауапкершіліктің жоқтығынан. Ол тек қана уақытша бір ләззат алудың, уақытша бір қызық қуудың нәтижесі. Жаңа өтпелі кезең деп қалдыңыз ғой, қазір біз сондайды бастан кешіп жатқандаймыз деп.
Жалпы Қазақтын тарихына үңілсек, 3 ғасырға жуық отарда болған мемлекетпіз. Одан бері мына соңғы 70 жылда құдайсыз қоғамда да өмір сүрдік. Қазір енді мына биыл тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы атап өтіледі. 3 ғасырдағы осы бір жасқанып қалған мінезді көтеруге 30 жыл әлі де аздық ете ме? Әлбетте, аздық етеді, өйткені сіз 300 жыл отарлады. Ойлаңызшы, сіздің 3000 жылдық тарихыңыз бар. 3000 кем дегенде 3000 жылдық айтпаса, олар ары кете береді. Сақтардың дәуірі бері қарай, қазір ғұндарды бері қарай, бері жағын көріп отырмыз. Оны ары қарай алатын болса, өте тереңге кете береді тарих. Ал енді бүткіл әлемдегі тарих бізден тұрады. Әлемдік тарих сахнасында, Евразия континентінде біз болмасақ тарих болмайды. Басқаларын тарихы маңызды емес, біздің тарих маңызды, себебі барлығы орыс тану немесе Европа тану деген білім жоқ, бірақ түркі тану деген, түркология деген жаңа жерде білім бар, пән бар арнайы жаңағындай. Олар бізді танып, өйткені біз бүткіл адамзат баласының өркениетіне қосқан үлкен үлесіміз бар жаңа. Бірақ бізді соны біліп, бұлар не істегісі келді, бізді тарих сахнасын жойып жібергісі келді. Тарихымызды таяздатқысы келді. Таязда енді соған айланды, бірақ ол іске аспады. 3 жылдың ішінде біздің біраз жоғалтқан жаңағындай құнды өркениетіміз, мәдениетіміз бар. Бірақ енді соның бәрін 30 жылдың ішінде түгендеп алу әлбетте қиын, бірақ дегенмен үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалы, ол жаңағындай жолын көрсетіп жатыр. Біз соны ілгерілетіп алып, ары қарай дамытып алып кетуіміз керек. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейді қазақ. Бұл жерде жаппай әркім сол жауапкершілікті түсіну керек та. Өйткені бізге бұл тәуелсіздіктің өзі оңайшылықпен келген жоқ. Бұның қадір қасиетін түсінуіміз керек. Бұның қадір қасиетін тек қана біз Еуропаға ұқсасақ, немесе Арапқа ұқсасақ, немесе Орысқа ұқсасақ деген желеуменен, жалауменен ол болмайды. Біз бәрібір, біздің жаңағы, біз ет жемесек тұра алмаймыз, біз жылқыға мінбесек тұра алмаймыз, біз өзіміздің қазақы менталитетіміз, қазақы иісіміз бар. Дініміз бар. Өзіміздің дініміз бар. Біз соған қарап бойлап, содан әсерленіп өзіміз тарихымызды. Түріктерде бір жақсы сөз бар. Тарих текеррурден ибареттір дейді олар. Тарих қайталанудан тұрады дейді. Қазір тарих қайталануға ғасырдың басы ғой. Тарих қайталануға келіп жатыр. Осы арада біз жаңағындай өзіміздің жоғымызды түгендеп жатырмыз, етек жеңімізді жинап жатырмыз. Осыдан былай қарай тікесінен тіктеуіміз керек. Тік тұрып кетуіміз керек та. Ол үшін жаңағы қоғамда жүрген біздің әкелеріміз ұлдарына, қыздарына, жанұяларына, басқаларға да өзінің әріптестеріне де үлгі болатын деңгейде осы мәселелерге назар аудару керек. Бұл тек қана ұялы телефонның бетінде немесе газеттің бетінде, сайттардың бетінде қалмау керек. Бұл іске асу керек. Бұны іске асырудың механизмдерін біздер үйретіп немесе соны жасаудың үлгісін көрсетіп білуіміз керек. Сол кезде бала үйінде не көрсе, құс ұясын не көрсе, ұшқанда соны алады десек, баланың тәрбиесіне өте мән беретін әкелерді де жетілдіруіміз керек. Әкелерді ата аналарды қоса тәрбиелеуіміз керек та. Дұрыс қой енді ол. Иә, көп ұмытылып қалған мәселелер бар. Қазір қажеті қанша дейді. Мен мына салтың ғой, сенің дәстүрің ғой, атауың ғой, бабаң ғой дейсің, оның маған қажеті қанша дейді жаңағы ішінде бір күндік өмір сүріп жатыр ғой дейді. Бірақ жарайды ол он жылдар. Шындап келген кезде қазіргі кезде енді қазақстандықтардың басым бөлігі сол күнді қалай сүремін. Негізі санасын тұрмыс билеп алған кезең. Иә, сол ғой. Бұл содан біз шығуымыз керек. Соны қою керек. Әлбетте, тамақ керек, азық керек. Бірақ азықты да, тамақты да еңбек қылып, еңбектің жаңағы әрбір ісі, әрбір жасайтын еңбегіміз, мысалға түсінік былай болу керек қой. Мен салық төлеп жатсам, бұл мемлекеттің дамуы үшін төлеймін деген түсінік болу керек. Мысалға, егер полиция қызметкері жолда сізді тоқтатып ескерту жасап жатса, ол қызметін атқарып жатыр ғой, қайта менің амандығымды ойлап жатыр ғой бұлар деп соған алғыс айта білуіміз керек. Біздер сол деңгейге келген кезде мысалы одан да ары қарай жетілеміз. Керісінше оны жаңа ұялы телефонға түсіріп алып, оны сөгіп жамандап жаңағы жерде басқа әрекеттер жасаудың ешқандай ол хайп жасаудың мағынасы жоқ. Оны өз өзімізді әркім әр адам өз өзінен бастап түзету жөнінде керек. Жақсы, керектер көп негізі, қазаққа керектер әлі де көп. Бірақ мынандай, біздің сонда қазіргі буынның деп айтайықшы енді, тәрбиеде жіберіп жатқан қандай басты қателіктер бар? Бұл қазіргі буынның ең үлкен қателігі бұл нәпсіқұмарлық. Нәпсіқұмарлық деген бұл жеңіл ақша тапсам,
жеңил жол мен бир нерсеге жетсем эңгек кылмау, жалкаулык бар. Энжарлык бар. Ынжыктык бар. Одан кийин жанында айткан жоопкерчилик деген маселен сезингилер кемейт. Ол өзүн ата-анасынын алдында, жануясынын алдында, мамлекеттин алдында жоопкерчиликти керек кылмайтын азаматтар бар мисалы. Булар бир-бири менен байланышта асер этет бир-бирине жанагындай. Одан кийин мына Европанын кээбир бизге лас, керек эмес, касиетсиз бир пигылдар келип жатır азыр. Соон мамлекеттик тургудан жана уруксат берип, осылай болууга истеуге болот деген сыякты адамдарга эркиндик берип жатır да. Бул биздин улуттун болошокта өлкөн улутка түсүрүлөтүн жаралар. Жаштардын ичинде ондой жагдайлар көбөйөтүн болсо бар да. Албетте онда бизде бир күн бул жоба мисалы 120-200 жыл мурун белгилүү бир топтун, белгилүү бир уюмдардын жанагы осы мусулман алемин, анын ичинде түркү алемин, казак алемин баарын алган кезде алсиретик булардын маданиятын ичинен ширетик деген. Буларды согуш менен ала алмайбыз биз. Буларды жанагындай каруу менен ала алмайбыз, жоюп жибере алмайбыз. Булар тек гана ичинен эң киргизүү керек акча, кума акча, кумарлык, дүйнө кумарлык, жана зина кумарлык, аракечтик нерсени ошолорго үйрөтүп, биз ошол сөздөр гана биз буларды жеңе аламыз деди. Казыр бул нерсени булар силердин асырды жана бирок оянып жаткан энди келип жаткан жаштарды баарыбир алып барып жанагындай бир нерселерге тирек кое керек болуп турду. Ондан балдар, жаштар Аллага шүгүр азыр жакшы-жакшы жигиттер бар, азаматтар бар, ул кыздар бар. Соларга биздер эмне болуубуз керек? Асиресе медицинада жакшы азаматтар, элин ойлойтун, отанды ойлойтун азаматтар соларга үлгү болуп, колдоо таанытса, алардын колунда жобасын тек гана мисалга ән айтатын немесе би билейтиндерди гана шарыктатпай, керинче колунан иш келетин, кылым менен шугулдана алатын, технологияларды билетин азаматтарга колдоо көрсөтүп, алардын офистерин ачып берип, аларга жанагындай арнай орундар ачып берип, сол жигиттердин кандай салада, ушар жасоо болотун болсо, көлүк жасоо болотун болсо, ал колунан келмейт деген нерсе эмес, баарынын колунан келет, биздин балдардын колунан келет бул нерсе. Бул жерде тек гана меценаттарга карап отурганыбыз жок кой, мамлекеттик колдоо да бар. Сонун дамыттыруу керек. Дамытуу керек. Жөн, жалпы аке, ата, баланын бул сынчысы да, баланын тарбиясы. Биз негизи акелерди баарына жоопту деп отурмуз. Акелерден мурун аталардан да суралуу керек. Албетте. Жалпы ата аже мектеби казак тарбиясында өзүнүн орну бар мектеп. Бирок сол ата аже мектеби де алсырап кеткендей сыяктуу. Энди казакта сөз бар, өз балаңды өскөнчө баасың, немереңди өлгөнчө баасың дейт. Биз мына чыгышта Өскөмөндө осы менен 4-нчү рет аксакалдар форумун уюмдаштырып отурмуз. Осы жакын жаңы жылдын алдында бир соңсун 4-нчүсүн уюмдаштырып, биыл эми 5-нчүсүн уюмдаштырабыз. Ошол жерде жанагы аксакалдарды жыйнап алып айттык, сиздер кандай кызметте иштегендериңиз чарбабыз жок, бирок сиздердин өмүрдө көргөн бир нелериңиз бар. Өмүр көрдүңүздөр энди. Сабак алдыңыздар. Сол алган сабактарыңызды жаштарга бөлүшүңүздөр. Сиздер жалпы мына элде болуп жаткан жагдайлардын баарын жаштарга жеткизиңиздер. Өздөрүңүздө курдаштарыңыз бар, өздөрүңүздүн жанагы досторуңуз бар. Бирөө кээ бир аксакалдарыбыз бар мисалга Батагөй Дана өзүн пыйгылы менен өзүн берекеси менен отурат. Энди кээ бир аксакалдар бар жана аузунан булабыт сөздөр чыгып калай болсо солай ишенген гана айтып отурат. Аксакалдык касиеттен кетип калган. Сонун нерселерди да реттештирейик деп карыялар менен жыйын жылда бир ирет бас косуп, одон кийин жанагы үч айда бир 90 сайын бас косуп кеңешип сүйтип отурабыз. Бул үлгү негизинде. Сондуктан сол аксакалдарыбыз пайгамбарыбыз айтады го, сендердин үлкөндөрүң сендердин берекеттериң дейт. Энди сол кишилерден биз үлгү алып, сол кишилердиндеги берекетти биздер өзүбүзгө жугуп жуктурып алмайтын болсок, анда мүлдөм жагдай кыйын болот. Бурунку кездеги энди ата эжелерибиздин баарлыгы ауылда туратын эт. Оган барып кайткан жанагы үч айлык жазгы демалыста барып ата эженин тарбиясын көрүп кайткан бала обол сабаптын эмне экенин, салт дастурдун кандай экенин түшүнүп кайтатын эт. А азыр биздин салт дастурубузда бир театрлык коюлум сыякты, немесе музейдеги экспонат сыякты гана кабылдап жатырбыз. Сол гой, биз өзүбүздүн жанагы айтып отурмун, биз өзүбүздүн жанагы динибизди дедик го, сол динден ауыткушулук бар да. Бул жахандануу, Европанын маданиятын кабылдоо өзүн жеңил жүрүс, жеңил сөз, эч бир нерсе жанагы дастурдун озугу бар, тозугу бар дегендей
мисалы бир исти казма ас маданияты бар го. Асты биз сырапчылыкка жибермек дейбиз, о жаксы бул. Бирок аны төбөгөйлү койгусулар келетиндер бар мисалы. Эмне дейт мен акшам барда акшам бере салам. Сен менин атымдан жан Куран окуйсаң, сен апарып менин атымдан курбан чала сал дейт жана. Ол истейт. Бирок маселе ода эмес го. Маселе сол исти сенин өзүңдүн истеүүңдө. Сол нерсени сонун көрүп, сен балана сонун нерсени үлгү кылып үйрөтүп койсой алмайт бул жаштар азыр. Эт тартса сүйөк жилікті салуды билмейт, колго суу куюуду билмейт. Колго суу куюп, орамал устат десең, ал деп ан жерде көрсөтөт жана ан жерде. Кол жоогуштур, сол жерге барып колум жууп ал болот дейт. Бата сурау, аумин деп жана аксакалдардын батасын алайык деген осы нерселердин баары кажет эмес деген түшүнүк калыпташып келе жатат. Бул үлкөн проблема. Өйткени бизди не тарбиялап отур, телеарнамыздын таңдан кечке дейин Ресейдин немесе Европанын телеарналарында болуп жаткан нерселерди тарбиялап жатыр. Аз биздики ал күчөйүү керек. Телеарнадан бурун азыр ғаламтор. Ғаламтор го, айтайын, ошол ғаламтор го негизи, ғаламтор. Телеарнадан бурун ғаламторлор. Баарлык мисалы Instagram'da да, Facebook'ta да акеси жана сурак сурайт бала акесинен, бала акеси жооп бере алмаса, бала билмейм деп айтса болот, сөз жүрөт. Бул эңнен сура дейм. Бул акесинен барып сурайт. Одан да мен айтам, сен баланы кыдыртып кой да, сөз жүрөт, өзүң барып үйрөнүп соны, балага айт, сөз жүрөт, сенин баланын алдындагы бир беделиң, абройуң артат, акем билет экен деп айтат жанагындай. Бала анау ким бир жигит бир аз сапарга кетип калган кезде баласы үйүндө жана көршүнүн балдары менен ойноп жүрөт экен. Сонун көршүнүн балдары айтат экен, сенин акең жок деп. Сонун бир күн сапардын акеси үйүнө кирип келсе, жана бир апта ма, эки апта көрүнбөгөн акеси үйүнө кирип келсе, бала ойноп жүргөн бүткүл балдардын ишин ордун атып туруп, мени менин акем деп айтат дейт жана. Ал аке ал үлкөн байтерек го энди. Калай болгонун деле. Иә. Сонтан ал жаксы болсун, жаман болсун, ал акени көтөрмөлөп жана үйдө жеңгелерди, келиндерди. Иә. Негизи акенин абройун да көтөрөтүн жанагы казакта мотел бар го, эркектин басын төргө де көтөрөтүн, көргө де аппаратын айел деген. Эркек пен айелдин арасындагы бир назик бир байланыш казыркы кезде бул керисинче болуп кеткендей болот да, жанагы адуунду аналарыбыздын көбөйүп кеткенин көрүнүшү бар го. Себеп экинчи планда түшүп калган себеби да бар, өйткени биздин жигиттердин, азаматтардын жанагы сокталуу деп алсак болот. Мындай маселе го, пайгамбарыбыздын уктусунда бир күнү болсо маркум Бейсен агабыздын айтууга оңой багдарламасына бир катышкам Алматыда. Сонда жанагы кыз бала келип отур, жүктү. Баары бүткүл студиянын баары жанагы кыз баланы нетип жатыр да. Сен жолдон жүктүү болгонсуң, сен арсызсың, сен намысызсың деп анаган чүйүлүп отур да. Ал жигит кайда? Сол сурак сурап жигит кайда? Жигит Казакстандын бир облусунда осундай жерге качып кеткен жана. Эмне кылып сендер жигитти кинелемейсиңдер? Маселе биздин темир казыгыбыз Куран айтат, эр азаматтар айелдердин артында тик туратын казык сыяктуу дейт. Яны бул жерде аларды сыйлоо, урматтоо бар, ошомен кошо аларга коргоо, коргоонуч бар, аларга жагдай жасоо бар. Ал эгер ал табигаттын кубулушу сондай Алла сүйүп жараткан, эгер эр адам дүйнө таппаса, үйүн жагдайын жасамаса, колуна балга устамаса, эңгек кылмайтын болсо, албетте ал аналык инстинкт жумуш жасайт, алдыга чыга баштайт жана жерде. Ал эми анын ичиндеги ал биз айылдын аналык инстинкт деген кезде биз анын мээримдик инстинктин чыгаруубуз керек да, махабат, сүйүшпөнчүлүк деген жана жерде жылуулук инстинктин чыгарабыз. Биз керинче ал айылдардын несин ашуу ызасын керинче терс жанын өзүбүз чыгарып алабыз, арттан кийин барабыз айыл адам начар деп өзүбүз дагы анын жамандап абыр кол көтөрүп уруп салабыз. Негизинде эр адам бул жерде көп жооп. Пайгамбарыбыздын бир айтканы бар, эгер дейди зина жасауга айыл адам чакыратын болсо, сол жерде туруп эр адам мен Кудайдан коркам деп тик туруп кетип калатын болсо дейди, ал жигиттин султаны дейт. Айыл айтып турган жок. Айыл адам болмуштун назик сынап сыяктуу. Ал эр адам бул жерде. Эр адам калып негиз жанагындай. Адам ата Хава ананы бекер адам атанын кабыргасынан жараткан жок. Яны бул жерде бир тамсил го. Сол себептен жигиттер ойлонуу керек. Өзүнүн кызы бар, өзүнүн агайыны бар, өзүнүн досу бар, әріптесі бар, барлыгына азаматтык ретинде жигиттик казактын султаны ретинде кароо керек да. Сол кезде коом түзүлө баштайт.
Ал эгер отуруп араан чыбап, баскан нерсени истеп алып, артынан кийин барып оган алим жеткирсе, бул өзүңдүн колуңдан түк келмейт. Стегин кими жалгаусың, энжар болуп жанагындай ынжык болатын болсоң, сени ким сыйлайт? Үйүндөгү айылды сыйламайт, балаңды сыйламайт болот. Койшо аке деп колду бир силтейт да, ал башка жакка көңүл бөлөт жанагындай. Ошондон бул жерде биздин азаматтар оянуу керек. Катты оянуу керек. Чыгуу керек мына иште дерт казыр бул ауру, руханий аурулар болот. Казыр оңой жеңил жүрүс, барлыгы мүмкүндүк бар. Егер мисалы баары айтат, ой кыздар биздин кыздар Кытайга тийип кетти, мисалы анан тийип кетти, сен кайда карап жүрсүң? Сен кайда карап, сен неге сонун бардын ээ болмайсың? Сен азаматсың, ошол элдин азаматы сенсиң. Эртеңки күнү Алла сактасын жабы келетин болсо, ал үйдө отурган келинчектер чыгама, жабы карсы сен чыгасың ба? Албетте сен чыгуң керек. Сондуктан ер азаматтар оянуу керек. Нафси кумарлыкты тыюу керек. Жеңил жүрүстү коюу керек. Керисинче азыркы ер азаматтар дейм да, ал жаңага жанбагабыз деп жаңа вактылап жумуш иштеп кететин азаматтарыбыз канчама? Үйдөгү тарбиянын оор жүгү аналардын мойнунда калат. Бала чаганын тарбиясы. Акейин оо балдардан жаңагы акенин дер кезинде тарбиясын көрө алмай калган баладан эртең назик жанды эркек чыгат. Ал да эртең үйдөгү тизгинди айелинин колуна устатып коёт го. Энди баары бирдей эмес шаар, бар го, баары бирдей эмес шаар. Бирок албетте бала калай болгон күндө да акенин мүнөзүн көрүүсү керек. Акенин тарбиясын көрүүсү керек. Акеси кандай жүрүш турса, акесинин сөзү сол кезде бала да соган карай бой түзөйт, реттелип мүнөзү калыпташа баштайт. Ол сылтау эмес, 15 күн, 20 күн, 1 ай деген нерсе жок жаңы жерде. Калай болгон казыркы замандын бардык мүмкүндүктөрү бар. Баласы менен калай сүйлөсөм десе да жагдай жасалган. Сондуктан баланы тарбиялоо деген таңдан кешке дейин касында отуруу эмес го. Иә, бардык жагдайда ол бир ауыз сөз, бир сөз бар го, жана бир сөз бар дейди, согуш токтотот дейди. Энди бир сөз бар, адамдын басын алгызат дейди жана. Сондуктан ол уялуу телефон менен болсо да, ғаламтор менен болсо да, немесе барган кезде болсо да, оорун өзүнүн тарбиясын көрсөтүү керек. Оның қандай жұмыс жасайтынын көрсөтүү керек, не істеп жүргенін көрсөтүү керек. Ашып айтуу керек. Біздер қазір ашық сөйлесе алмайды, жаңағы бала шағасы мен, ойбай ұят болады, не қыласың, өзі біледі деп қоя салады. Негізінде отырып баламен де, қыз баламен де, ұл баламен де ашық, анық айтып, мен осындай шаруа мынандай нәрселер болып жатыр, менің жұмысым мынандай, ананың жұмысы мынандай деп ашып көрсетіп түсіндіру керек. Сол кезде оларды ұғатайып, оларды түсінбесе, бала да ұқпаса, әлбетте жаңағы Гугл деген әкесі, Фейсбук деген шешесі бар, сол жақтан тәлім тәрбие ала бастайды. Біз қазіргі кезде енді әйел азаматтарды билікке тартып жатыр ғой. Мәселен, осы сайлаудың өзінде мына 30% жаңағы мәжіліске, мәслихатқа әйел азаматтар бару керек деп. Ал жаңағы мансап қуып, сол билікке араласып кеткен әйелдер отбасындағы жағдайды нашарлатып алмай ма? Негізі мына гендерлік саясаттың біздің түпкілікті мынау салт дәстүрімізге, мынау дәстүрлі қазақ отбасына тигізіп жатқан кесірі көп емес пе? Енді мынандай ғой, егер ол гендерлік саясат біздің ұлттық құндылықтарымызға негізделген болатын болса, онда тұрған бір әбестік жоқ. Әгәрәки еуропалық құндылықтарға, бүгінгі таңда еуропаның мәдениетіне негізделетін болса, әлбетте оның үлкен жаңағы бүгін көрмесек те алдағы уақытта оның зардабын шегуіміз әбден мүмкін. Себебі гендерлік деген мәселені әйел затының бойындағы қасиетті пайдалану күшті. Ол әйел адам керінше мейірімге салғанның орнына оны апарып жаңағындай кезінде 40-шы жылдары белгілі бір жаңағындай қайталап айтқан кезде топтардың, ұйымдардың әсерінменен жаңағы пайда болған нәрсе ғой. Қайтып айланып келген кезде адамзатты, қоғамды бұзу үшін жасалған нәрсе. Ал әлбетте біздің дінімізде де, біздің салтымызда да билік құрмаған әйел жоқ емес, бар. Мысалы, билікте құрған, ақылды айтқан, бірақ олардың барлығы өзінің несіменен, жөніменен істеп отырған. Керек кезде ақылын пайғамбарымыз Хазірет Айша анамыз, мысалы, сахабалар барып, қандай да бір мәселе болған кезде барып кеңескен, ақылдасқан, осы ақыл кеңесін айтқан, осылай болған, дұрыс болады деген. Деген сияқты, немесе жаңағы ханшайымдар, патшайымдар деген сияқты, домалақ аналар деген сияқты, біздің аналарымызда, апаларымыз, әжелеріміз ақыл кеңесін айтып отырған. Бірақ оның барлығын, ненің шеңберінде
дәстүрдің, салттың шеңберінде жеткізіп отырған. Сен тұрам, мен атайын деп ілгерлеп жаңағындай мен осындай менің ақшам бар, байлығым бар деп белден басып әрекет жасамаған. Әкенің сөзі, әкенің мысы деген дүние кезінде әкенің сөзі нағыз заң болатын, әкенің мысы ол көзге көрінбейтін. Әкенің қабағына қарап аяғымыз тартып жүретінбіз. Қазір сол мысымыз жоғалтып алдық. Жоғалтып алдық. Шыны керек. Қайтып қалпына келтіреміз. Не ұсынасыз? Біраз қиын мәселе енді. Иә. Әркім енді өзінің біздің жаңағы үлкен ғалымдарымыз бар, профессорларымыз бар, осы мәдениеттанушыларымыз бар, салт-дәстүр зерттеушілеріміз бар ғой. Бірақ бүгінгі күні азамат тәрбие керек қой, бәрі олардың өздеріне тәрбие керек, әкенің өзіне тәрбие керек. Сол себептен біз әкелер қауымдастығы, әкелер жамағаты дейікші, мысалы болмаса, жиі бас қосып, кеңесіп, осындай кеңестерді, осындай мәдениетті, мағыналы сұхбаттарды жүргізіп отыру керек. Деп ойлаймын. Мысалы мешіттің төңірегінде азаматтар бар, олар діни уағыз таңдайды, жаңағыдай имамдарды таңдайды. Солардың арасында осы мәселелерді көбірек жеткізуіміз керек. Түсіндіру керек. Түсіндіру жұмыстарын көп жүргізуіміз керек. Оларға бар, мысалға, мен өзімізде қызмет барысында, практикада болады келеді мысалға. Ер азамат келіп отыр, әйелі бар жаңағы жерде, ажырасайық деп келдік жаңағы жерде. Мына жақта шешесі отыр, ұлдың шешесі, жылап отыр. Апа, не қылып жылап отырсың, неге ажырасам деп айтты. Мына бала жаңағы жігіт не болды, мынау күмәнданып жүр әйелімен дейді жаңағы жерде. Көрдің ба, ұстап алдың ба, жоқ ұстап алған жоқ. Онда немене күмәндансың сен? Құран оған рұқсат бермейді, сен ажырасамайсыңдар екен дейді. Әйелі де түсіндірді. Сонда бала мен дейтін ажырасқым келмейді дейді. Жылап отыр жаңағы жерде. Жігіт жылап отыр жанында. Сонымен жігітке рух керек, рух берді. Яғни рух берді дегенде ақыл кеңес, мотивация берді қазір тілмен айтқанда жаңағы. Сен азаматсың, немене жылап отырсың? Кеңесіңді көтер, айт, түсіндір жаңағы. Сен үлгі бол, екі балаң бар екен жаңағы. Анаң жылап отыр. Болмайды нәрсе. Дегеннен кейін барып ана жерде көз жасын түсіртіп, еңсесін көтеріп, артынан кейін жарты сағаттай отырып сұхбаттасқаннан кейін жақсы болды, арттан кейінге өздері рахметтеріне деп біз дұрыс болды енді деп. Өйткені не бар? Әйел мен ана күйеуінің арасында сырласу, сұхбаттасу мәселесі жоғалып кетті қазір. Сыртпен мынау WhatsApp деген бәле бар ғой. Сыртпен сөйлеседі де жан жақпен, жан дүниесін басқаларға айтады. Өзімен сөйлесе алмайды. Екеуі кеңесіп, соны түсініп ары қарай отбасы, ошақ қасы деп бекер айтпайды ғой жаңағы қазақ. Осыны біз сол азаматтармен көп жұмыс жасауымыз керек. Біз негізі тәрбиені өкіметке беріп қойғанбыз ғой. Сонау кеңес заманынан бастап балабақшадан кім тәрбиелейді? Балабақша тәрбиелейді, мектеп тәрбиелейді, кейін университет тәрбиелейді, өзіне керек маман жасап алады деп. Ата-ана екінші планда қалып қалған еді. Сол болып тұр ғой, ата-ананың бәрін жұмысқа жиып қойды жаңағыдай. Таң атып кештімесе жұмыста, ал енді баланы өкімет апарып балабақшаға береді жаңағы. Ол балабақша мың жерде мықты болсын, ата-ананың тәрбиесін бере алмайды ол бәрібір. Ата-ананың бойында қасиет ол, оның арғы атасынан, жеті атасынан бері келе жатқан бір үлкен рухани құндылықпен бірге келген мәселе. Ол сол кезде балаға дариды, ол қонат, сол берекет. Әулеттің берекесі сол балаға дариды жаңағыдай, оның батасы беріледі. Ол құрманы шейін бола салатын нәрсе емес қой. Ал сол нәрселердің бәрі, сол институт кәдімгідей, сол дәстүріміз, ғұрпымыз жоғалып бара жатыр. Ал енді ол біздің қазір мына телеарнада осыны сұхбат құрып айтып отырғанымыздың өзі негізінде ұят нәрсе. Өйткені біз бұны білуіміз керек. Бұны бұған сұхбат құру емес, бұны бір проблема көтеру емес. Керінше біз оны күнделікті өмірімізде іске асырып кетуіміз керек қой енді. Бірақ өкінішке орай жаңағындай жоғалып бара жатқаннан кейін әлбетте бұның осыны жеткізу, бұл дабыл қағу, бұл бәріміздің парызымыз. Сіздерге үлкен рахмет. Осы мәселені көтеріп жатқан азаматтарға рахмет. Неге? Өйткені ол жан айғай ғой. Бұған мемлекет те құлақ асу керек. Одан кейін жалпы осы көрермендеріміздің өзі осыған мән беру керек. Әрқайсы үйінде, әрқайсы өзінен бастау керек. Құран айтады. Енді жаңағы тақырыбымыз бәрі діни тақырып емес қой, бірақ мысал ретінде айта кетейік. Бір адам дейді, өз өзін өзгертпейінше Алла Құдай Тағала ол қауымды өзгертпейді дейді. Егер бізге тәуелсіз мемлекет, мәңгі мемлекет керек болса,
туумуз жыгылмасын десек, ордамыз басылмасын десек, онда әр бір азамат осы мемлекеттің мен қазақпын деген, қазақстандықпын деген ұлты бөлік болсын, діні бөлік болсын шарт емес. Бірақ осы елдің азаматы болғаннан кейін әр қайсы өзінің салтының, дәстүрінің, діннің негізінде тәрбиеге көшу керек. Қызға 40 үйден тиіп десе, тәкпен өскен ғой мысалы. Соны бәрі мән беру керек. Өзгеріс болу керек. Өзгеріс болмайды. Жарайды, 100 жылға бұрынғы қазақтың мәдениетімен жасай қоймасақ та кейбір нәрселерді, бірақ бүгінгі күннің деңгейінде біз бәрібір жаңару болатын болса, жақсы жаққа қарай жаңарып дамуымыз керек. Соның бастауында әкелер тұру керек. Әлбетте, міндетті түрде әкелер тұру керек. Қазіргі қазақ әкелері неге әлсіз деген бір сауалдарымызға сізге дейін болған қонақтарымыз түрлі-түрлі жауап берген. Тарихтан іздеді себебін. Мәселен, соңғы 3 ғасырдың өзінде қаншама соғыс болды. Ең мықты деген, ең қайратты деген жігіттердің басы сондай да кетті деп. Сіз себебін неден көрер едіңіз? Әлсіреп кетуіміздің. Біздің бүгінгі күндегі мынау жаһандану процесінде жүріп отқан мәселелер, біз мынау әр нәрсе қол жетімді. Қарын тоқтық, абайтымызда жұмысы жоқтық, азыр аралан баласын. Азып кетті. Жеңіл. Жезікшіге барам мысалы, кешіріңізді мысалы, олды жеңіл. Арақшем деседі, бәр қолында тұр. Бәрік мәселі қолын, не, яғни, жеңілдік. Бәрік мәселі қоғамда оңай қысқа ойлау. Қысқа ойлау, пайым кең емес, осы нәрселердің барлығы әсер етіп жатыр. Өйткені бұл жоспарлы түрде жасалған негізі, біз ұлтқа жасалған қастандық негізінде. Бұдан біз шығуымыз керек. Бұл біз үшін өте үлкен идеология құрылды, елбасы айтты. Адами капитал жетілдіріңдер деді. Рухани жаңғыру бағдарламасында, мысалы мақаласында, одан кейін ұлы даланың жеті қырын айтты. Осы салада әрбір азамат түсініп осыны жетілдіру керек. Адами капитал. Адам жетілдіруіміз керек. Ой жарататын, пікір жарататын, қолынан іс келетін азаматтарды жетілдіріп, соларға қолғабыс болу керек. Сол азаматтарды ары қарай бағыт-бағдар беріп отыру керек. Сол кезде біз дұрыс боламыз. Ал егер ол болмайтын болса, ол мемлекеттің негізінде былай қараған кезде кінә де жоқ. Бәрін елбасы көрсетті, мысалы президент айтып жатыр, істеңдер деп жатыр да. Менде бәрін салып қойған. Бірақ істегіміз келмейді. Жалқаулық. Істелінеді, бірақ көз бояушылықпен істелінеді. Ол да бар. Жалған есеп болады. Жалған есеппен сөйтіп қана қоя салады да. Бірақ негізінде оның майын тамызып отыр. Мысалы біз өзім жобам бар да, миымда пісіріп жүрген. Мысалы бүйтіп жас студент балалар бар. Мектеп қабырғасында оқушылар бар. Биыл істейміз дегенбіз осы 20-шы жылы былтырғы. Бірақ мына пандемиямен тоқтап қалдық та. Кәдімгі мектеп қабырғасында оқып жүрген балалар ата-аналарынан рұқсаттарын алып, азғантай бір қаражатын алып, жаңағы кәдімгідей бүткіл тарихи орындарымызға біздің саяхат жасау. Тарихқа саяхат деп кәдімгідей. Ол балаларды сол тарихпен сусындатып, әкелердің орнына әке болып, шешелердің орнына шеше болып, рухани көсем болып соларға бағыт бағдар беріп, ата-аналарын сыйлаңдар, ата-аналарыңа бағынышты болыңдар, оларды жақсы көріңдер деп өзіміздің ұлттық салттық дәстүрдің деңгейінде еліміздің заңнамасының шеңберінде осы нәрселерді ұйымдастыру жоспарымызда бар, біз болашақта істейміз оны. Өйткені тарихын білмейді. Ол ғана емес, ол тек қана қазақ жерін, Қазақстан көлемінде емес. Біздің анау Астрахандағы, Орынбордағы, анау Таулы Алтайдағы, Алтай Республикасындағы, Алтай өлкесіндегі анау ары қарай кете береді ғой. Керек болатын болса Балқан тауға дейін, Балқан біздің барған тау дейді ғой мысалы. Соғанға дейін бұл жердің барлығы кім екендігі, не қылған жер деп ана қазанда жатқан жерленген біздің хандардың зираттары бар мысалы Қазан қаласында. Ол қалай болғандығын, Алтын Ордалық қалай өткендігін, соның бәрін тарихты біз балаларымызға соны жоспарлап, әр азамат осынаған ұқсас әрбір нәрсені істей білетін болса, әрбір ата-ана, әрбір азаматтар, жігіттер, босқа жүрген жігіттер бар мысалға, мыңғырған малы бар, жылқысы бар, не істейді? Үй алады. Үй алады, қыдырады, жүреді жаңағы жерде. Жоқ, ұйымдастырсаң сен, сондай азаматтар бар қазір. Сонда жігіттер бар. Осы кеше күннің өзінде бізде шығыста бір 10 шақты, 20 шақты баланы өз қаражаттарын алып, басына, молдекеңді басына байлап бердік.
ustazlar var, mektep muallimleri olar baylap berdik. Soo menen алып кеттик. Түркістан, аржан Самарқанд, Бухараны аралатамыз. Бер қарай жаңа Тараз, Алматыны көрсетеміз. Үлкен оларға ол керек нәрсе. Тарихты білу керек. Тарихтану керек. Сондан әрбір азамат ерім деген мен жігітпін деген кеудесінде намысы бар азаматтар осындай шараларға, яғни дәп осын істесін деп отқан жоқпын мен. Бірақ осыған ұқсас нәрселерді жасау керек. Шырақ деген нәрсе бар мысалы. Бұрын қазақ шырағым дейтін. Шырақ деген не? Шырақ жанып тұрған артындағы шырақ. Жана шырағың сөнбесін дейді. Ұрымдап артынан қазір молдалар ойбе шырақтың бәрі дұрыс емес деп артынан өшіріп тастап отырған ол би жерлеген кісінің үйіне жатқан үйіне шырақ жағады. Ол мақсат артында шырағы бар ма? Біз шырақ бармыз, ұрпағы бармыз деген мағынада ғой негізінде. Сол мысалға мына Түркияда балаларды кішкене баланы тәрбиелейді. Тәрбиелеген кісі қалай? Алып барады да шаштараздың жанына жұмысқа сақ қояды. Бір жерде темір ұстасы болып тұрса соның жанына жұмысқа сақ қояды. Біреу дөңгелек ауыстыратын болса соның жанына жұмыс жасап қояды. Бала соның жанында жүріп тәрбиеленеді. Еңбекті көреді. Еңбекпенен. Еңбек бәрін жеңбек. Еңбексіз жалпы қызмет деген нәрсе бар ғой, халыққа қызмет, хаққа қызмет. Адамды құтқаратын да, адамзат баласын жоғарылататын да нәрсе бұл адамзатқа пайдалы бола білу. Пайдалы бола білесің ба? Сен құтылдың. Халыққа қызмет жасай білдің ба? Құдай тағала сені риза болады. Басқа уақытта сен ешбір нәрсең өнбейді. Әлбетте намаз оразаң ол өз алдына. Бірақ негізгі шаруа адамзат баласына қызмет жасау. Өзің ұлтыңа, мемлекетіңе қызмет жасау. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін таптап бар қалан деді. Сол бір кірпіш бола білу керек жігіттер. Сол жігіттер ояну керек та. Қай салада болмасын. Егер қазақ әкелерінің кодексі жасалса, ішіне не қосар едіңіз? Нағыз әке, нағыз еркекте қандай қасиет болу керек? Салмақтылық. Деп айтар едім. Салмақтылық болған дұрыс шығар. Салмақты терең ойлап, жан-жағын қарап, ұшқалақ шашымдық қойған емес. Бір құнанбайлар мысалға сияқты ғой енді. Иә. Қатал демес, бірақ бір салмақты мінездері болса азаматтардың. Жан-жағын ойлап, жан-жағын қарап жүретін. Қазіргі қоғамға қараймын да біздің әкелер сол тым салмақты емес пе? Ешқай жерде үндері шықпай қалып жатады. Ол салмақтылықтың көрінісі емес пе? Ол салмақтылықтың көрінісі емес. Ол ар жағында айтар жалтақтықтың. Жалтақтығы не болып қалады, айтсам қалай болып қалады деген қорқақтық емес шығар енді. Бірақ бір күмән бар шығар. Мен әкем айтатын. Атам, Мұқатай деген кісі, қария. Бүткіл ауылында, маңайда, көрші, қариялардың бәрін жинап алады екен. Жинап алады да, қазір несі жинап алады да, саунаға барып харам жасайды. Мысалы, лас нәрселер істейді да. Бұрын қариялар жинап алады да, отырып алады да, әңгіме айтады. Елдің болашағын талқылайды. Сол ауылдың мәселесін талқылайды. Жаңағындай осындай деңгейге келіп шығарсақ. Жаңағы айтып отырмын ғой, елбасы бағдарлама мақаласында кәдімгі тайға таңба басқандай, соқырға таяқ ұстатқандай айтты да. Содан илхам, сезім алу керек адам. Күш алу керек, соны ойлау керек. Ар жағында не мағына жатыр деп. Ұлы даланың жеті қырын көрсетті, айтты. Осыны дәлелдеп берді. Осылай болсын деді. Енді соны ары қарай түсінетін азаматтар, туған еліне тұғырымдықты түсінген азаматтар барып, еліне біреу спорт мектебін салып жатыр, біреу мешітін салып жатыр, біреу ауруханасын салып жатыр да, түсінетін азаматтар. Ол үлкен деңгейде. Бірақ өзім азамат ретінде ертеңгісін тұрды, ауылыңда көршіңнің қарын көріп берші. Көршіңнің қарын көріп бер, бір ақсақалдың батасын ал. Болмаса жолда кетіп бара жатқан бір тасты мынаған ешкім соғылып қалмасын деп, әлгі тасты жолдың шетіне таста. Сенің қосатын үлесің осы болады. Ермек мырза, мынау эфирімізге берілген уақытта мәресіне таяған екен. Салихалы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Еңбектеріңіз берекелі бола берсін, бастамаларыңыз жалғасын тапсын. Рахмет, өз ойымызды бөлуге сөйлеп тырыстық. Артық кем болса кешірім сұраймын. Бірақ дегенмен сіздерге рахмет. Рахмет, ереке, үлкен рахмет. Ұрпағыңыз ұран болу үшін әкелер алдымен өздеріңіз қыран болыңыздар. Эфирде есендікпен жолыққанша.